мен Ешмұхан Әлфия Бекболсынқызы, Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік университеті жоғары колледжінің құқықтану мамандығының 2-ші курс студентімін. Биыл қазақтың аққайық ақыны Мұқағали Мақатаевтың туғанына 91 жыл. Осы орайда сіздердің назарларыңызға Мұзбалақ ақынның «Сенің көзің» атты туындысын ұсынамын. Сенің көзің түпсіз терең тұңғиықтан жаралған, сонда жатыр менде жүрген орында алмас бар арман. Сенің жүзің көкте күннен, жерде гүлден әр алған, шашың сенің жан баспаған жапандағы қара орман. Қаз кірпігің қарлығаштың қанатындай қап-қара, үлбіреген жүзің сенің ақ жібек пе мақтама. Әсем басың әп-әдемі мүсініңе шаққана, шиедейін еріндерің қызарып тұр жоқтана. Толықсыған тұла бойың шыбық бекен тал мекен, бейнең сенің баяу атқан жазғы шұғыла таң бекен. Күлкің сенің шашылған нұр, сөзің кәусар бал мекен. Бұл ғаламда сенен артық сірә біреу бар мекен. Бұл ғаламда сенен артқан жан бар деуге сенбеймін. Сен солмайсың ләйлім менің, сенбе маған сен мейлі. Бұл ғаламда сенен артқан бір жан болса егерде, өз көзімді өзім оям, оны мәңгі көрмеймін. Зәмзәм суы сенен арзан таталмаған кәусәрім. Сенің әсем мүсініңді сөзбен қалай тауысам. Мың мәжнүн мендей сірә тебіренбеген шығарау. Аппақ қызым қайдасың сен, аңсадым ау аңсадым.